Аудан өлшембірліктер кестесін пайдалана отырып, аудан өлшембірліктерін түрлендіріп, оларды салыстырамыз. 6 метр квадрат, 60 дециметр квадрат. Екеуінің өлшембірліктерін бірдей қылып түрлендіруіміз керек. Ол үшін 6 метр квадратты дециметр квадратқа айналдырғанда 100-ге көбейтеміз, немесе 2 нөлді тіркейміз. Сонда 6 метр квадрат көбейту 100, 600 дециметр квадрат. Мінекей үстіне жазып қойдым. Олай болса 6 метр квадрат пен 60 дециметр квадратты салыстырғанда 6 метр квадрат артық екен. 60 дециметр квадрат оған қарағанда кем. 12-ші есеп В-сы. Бір торкөздің ауданы 4 см квадрат. Боялған бөлік 8, ал боялмаған бос бөлігі 1. Енді боялған бөлік, боялмаған бөлік және толық фигураның ауданын табу керек. Боялған бөлік 8 көбейтеміз 4 см квадрат бір торкөздің ауданына 32 см квадрат. Ал боялмаған бөлік бізде 1 бос тұрған. Оған бір торкөздің ауданын 4 см квадратты көбейтеміз. Тең 4 см квадрат. Енді толық фигураның ауданын табу үшін барлығын қосып, оны 4 см квадратқа көбейту керек. Яғни, мына боялған 8 бөлікпен боялмаған бір бөлікті қосамыз. 9 болады. 9-ды 4 см квадратқа көбейткенде 36 см квадрат. Мінекей осыған ұқсастырып, қалған есептерді орындаймыз. Оқушылар, байқасаңдар, бір торкөздің ауданы 4 см квадрат. Олай болса, біз боялған бөлік, боялмаған бөлік және толық фигураның ауданын тапқанда да осы жасыл түспен белгіленген 4 см квадратты барлығына көбейтіп шығамыз. Мінекей қалған есептерді де осыған ұқсастырып шығарамыз.